Не болды, Рена? Нормально ма? Көз, не болды? Қатты ауырып жатырсың ба, не? Ужас, температурасы бар екен ғой. Қай жағын ауырып жатыр, Көз? Бәрі жақта. Что-то менде басым ауырып кетті ше. Мама да үйде жоқ, иә? Папа да үйде жоқ. Екеуі де кетіп қалған ғой. Не істейміз енді, Көз? Білмейсің ба? Қатты ыстық екен ғой. Қызарып кетіпсің ғой, Рена. Басың ауырып жатыр ма? Иә. Қазір бір нәрсе придумать етеміз. Мә, мама мен папа алмайды. Ладно, скорый ға звондай саламын өзім. Сосын өзім түсемін саламын, кейін мама, папа бар. Телефон. Алло, медсестра бар ма қазір бос? Тез тез келсе бола ма? Мына жақта біз қарындасым екеуміз қатты ауырып жатырмыз. Менде тек басым ауырып жатыр. Қарындасым бүкіл жағы ауырып жатыр. Не, тез келе қойыңызшы, пожалуйста. Адрес? Все, қазір жіберемін адрес осы номерге. Көз? Көз, все, доктор шақырдым. Медсестра келеді скоро, хорошо? Мә, что-то менде басым ауырып кетті ше. Біз жатып тұрамыз ғой. Басым ай. A few moments later. Ей, қайсың ауырып жатқан? Күн суықта неменеге ауыра бересіңдер осы сендер? Қайсың ауырып жатқан? Сен ба? Иә, мен қарындасым ауырып жатыр. Сен ше, екеуі деді ғой. Иә, мен де ауырдым, басым ауырғаннан ауырып жатыр. Неғып ауыра бересіңдер? Тұр ғой. Тұр деймін, кел. Қай жерің ауырып жатыр? Бәрі жағы. Уй, адам демалдырмадыңдар ғой, ыстық қой мынау. Білем, Шай бердің ба? бердім. Дәрі бердің ба? Жоқ. Неге ауыра бересің сен? Е, аптасына 3 рет шақырады осы квартира. Сен надоели уже. Тұрмай. Қабатын бұзасың менің. Үйлерің стерильный ма? Үйлеріңде осы сендердің ше не бар ау осы? Вирус. Көп ауырасыңдар сендер. Біз вообще-то дезинфекция істедік кеше ғана. Білмеймін, сендер өте көп ауырасыңдар. Мен өзім отыратын орындығым бар. Что-то мынау ыстық тұр ғой, иә? Иә. Еще деловая. Деловая такая, да? Өзім біледі. Бәрі. Еще қара, өзіне ше болды. Е, отыр, тыныш. Не істеп жатырсың, Рена? Берген. Жақындама, жақындама, ары тұр. Вирус, вируссың ғой сен. Так. Не бар мына жақта? Мә, мынау не? Да, уколыңыз дәу екен, иә? Тиіспе бұл. Аттарға укол салатын не бұл? Шприц бұл. Дәу екен. Ну, хорошо, что мен ата емеспін. Мә, же. Же. Маған ше бермейсіз ба? Берем, бері кел. Мә, же. Көрсетіп же. Көрсет деймін мен саған. Сен не жеп жатсың ба? Же. Так. Сен жасың қаншада? 12-де. 12-де? Как? Мне кажется, мынау детский дәрі. Мә. Жоқ, бұл наоборот үлкендерге бұл. Так, Ай, вот кел, қосамын. противно. Жоқ, жоқ, жоқ. Кел. Көзім де көрмейді ғой. Очки киіп алсаңшы, көзіңіз көрінбесе. Өзім білем, е. Өзім білем. Араласпа, түсіндің ба? Өлтіре ғой. Сол қақтан қалған кейін. Очки киіп ал. Өзің очки киіп ал, очкарик. Өзің очки киіп алғансың ғой. Неғып Зато өзіңіз көзіңіз көрінді ғой, очки. Неғып мен ағаны очкарик айтып жатырмын, өзің очкарик. Ол маған айтып тұр ғой очки тақ деп. Сіз көзін көрмей тұр шығар, очки кию керек қой, или либо линзы кию керек. Жапшы аузыңды, кел, укол саламыз. Жоқ, Әкел. жоқ. Ей, витамин деймін. Витамин. Точно? Иә. Ай, Не істедіңіз? Не істедіңіз? Ей, Рена, тұр, тұр, тұр. Не істедіңіз? Қалып қалды ма, не? Иә? Өзіңіз көрмедіңіз, ә? Аллергиясы бар ма еді? Иә? Не, неге аллергиясы бар еді? Мандарин, апельсин, что такое? Еще мед. Мен С витамин Өл, айтпайсың ба? С витаминімен бұған. Ойбай, не салдым ғой мен? Витамин салдым ғой. Ей, ей, тұр. Рена, тұр, тұр, тұр. Рена, тұр, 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 тұр. Е, тұр ғой мынау. Так, Рена, жынсың ба? енді саған. Бері кел, отыр мынаға. Ей, тұр сен. Жазылдың ба, көрдің ба? Күліп жатыр. Жазылдың ба? Жазылдың ба? Тұр, бол. Сен отыр, ағаң отырады мынаға. Кәне, көзімен түсіп тұр енді. Давай, бол тез. Пожалуйста. Давай. Или что, менде уже аллергия жоқ. Жоқ па? Вообще жоқ. Точно жоқ па? Ештеңе. Бәле болды ғой, аллергетик. Қазіргі балалардың бәрі аллергетик әйтеуір. Нең бар, ей? Артық сен, ана жаққа тұршы. Ой! Жапсып. Жапсып. Е, мынау болмайды саған мынау. Неге? Кішкентай. Нормально, сол. Жоқ, мен мынамен сала берейін саған. Жоқ, анау, ана кішкене, ана, жоқ, жоқ, керек емес, керек емес. Ұстап қолыңда. Мен врач. Мен ғой врач бұл жерде. Тұр, тұр қолыңда. Достар, көмектесіңдер. Осы. Жоқ, жоқ, Әке қолыңда. Ей, не, не хочу. А, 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 не надо, не надо. Не істеватсыз? Болды. Да вот. Болды ғой. Салып біттім ғой. А, иә? Болды. Сонша шыңғырып болды ма, біттіңдер ма? Нормальныйсыңдар ма? Кән? Температура бар ма? Кән? Жоқ температура. Жоқ температура. Все, бітті. Точно ма? Иә, болды. Все. Үйлеріңді тазалап, хлорлап, жуып жүріңдер. Қайта қайта ауырып, қайта қайта ауырып мені мазалап шақырмаңдар. Түсіндіңдер ма мені? Надоел. Қандай? Осы 817 квартира десе, нервым ұстайды бар ғой, менің нервым ұстайды уже. Все. Ариведерчи. Ары берді. Ақша ше? Ақша! Просто шақырмаңдар. Ақша керек емес сендерден. Түсіндіңдер ма? Вообще шақырмаңдар бізді. Рена, не болып бағана? Білмеймін. Ужас қой, а? Иә. Странно какой-то. Ладно, нормально, қазір енді жазын. Достар, сіздерге видео ұнаса, лайк басыңдар, комментарий жазыңдар, тіркеліңдер, колокольчик басыңдар. Пока-пока! Достар, еще реально бізде негізі иногда осылай қуып кетеді. У нее какое-то слишком заболевание гиперактивности, как я понял. Айтпа, шаршамайды. Шаршамайды вообще. Достар, қараңдар. Қазір сағат қанша? Міне, көрейік, достар, компьютерде. Бізде сағат уже почти 8-9 болып жатыр. Иә, сағат 8, реально 12, азанғы 12-ден бастап. Осындай активный, иә? Иә. И вообще тоқтамайды. Все, достар, пока-пока, келесі видеода кездесеміз. Пока-пока! А мы ее забираем в больницу. Ай, ай, ай! Стоп! Ха! Муха-ха-ха! Араяны өйстіп арасында бізді қуып тұрады, иә? Ла-ла-ла! Ла-ла-ла! Раяна, Ла-ла-ла! енді кім доктор болсын? Зейін Сендер. болды, Раяна болды, мама Сендер. болды. Вот вообще! Енді ботапше болсын ба? И Даныш вообще! Мә, доктор қылып шақырамыз ба біз неге? Давай. Күшті болатын сияқты, иә? А? Еще! Раяна, шайды деген еще. Қуды. Пока-пока. Давай, давай. Жоқ.